Құрметті бауырлар, ораза әрбір мұсылман адамға парыз. Оның парыздығы Құран-ы Кәрімде аяттармен, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерімен жасаған амалмен дәлелденген. Бірақ сол оразаның бүгін маңыздылығы туралы бірнеше нүктелерге тоқталып өтсек деймін. Құрметті жақсылар, оразаны бір пайда үшін, бір қандай да бір оның артынан мына бір дүниеуи нәрсе үшін көздеп тұту дұрыс емес. Ораза біріншіден парыз, ендеше тек парыздығы үшін тұтқан абзал болады. Өйткені иннамал а'малу бинният. Барлық нәрсе ниетке қарай көрінеді. Сіз қандай іске ниет қыласыз, солай Алла қабыл етеді. Ендеше оразаны тек Алла үшін тұту керек. Одан кейінгі пайдалар иншалла бола береді. Сол нәрсені түсіну үшін бірнеше нүктелер қояйық. Бір кісі барлық мағынада. Бұл дүниеде де, арғы дүниеде де. Бұл дүниеде ол кісінің дәрежесін көтеретіндігі, ол кісінің күнәсін азайтады, жүзін нұрландырады. Ол кісінің дәрежесі көтеріледі. Екіншіден, қиямет күні. Әлбетте, бұл екіншіден емес, тіпті бұл біріншіден болу керек қой. Біз енді мына дүниеде өмір сүргесін бірінші деп осын айтып кетіп жатырмыз. Көп адам дүниеге жақын болғаннан кейін дүние жайлы сөз қыламыз. Әйтсе де, құрметті жақсылар, біріншісі бұл қиямет күні ғой. Қияметте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сөзі бар, ораза жайлы өте көп айтылған. Соның ең әдемісі қиямет күні бұл оразаның ақысын мен өзім жеке беремін деген сөзі пайғамбарымызға айтылған Алланың уәдесі. Яғни оразадан бөлексіз намаз оқыңыз, садақа беріңіз, басқа сауап амалдар жасасаңыз да, оразаны бір күн тұтсаңыз Алла үшін деп, оның ақысын Алла Тағала өзі ғана біледі, өзі ғана береді екен. Өйткені сол жайында айтылған бірнеше сөздер бар пайғамбарымыздан келген. Солардың біреуі кімде кім шын жүректен, жүрегінің түбінен ықыласпенен бір күн Алла үшін деп ораза тұтса, 70 жылдық жолда оразадан соның себебінен дозақтан ұзақ болады дейді. Ол мына күннің 70 жылы емес, біздің бәлкі қиямет күнінің 70 жылы. Ендеше қияметтің әр бір күні біздің 50 мың жылға тең келетіндігі Құранда айтылады. Сондықтан дәреже көтерілу ол бірінші нүкте. Өйткені сол дәреженің біреуі жәннатта бір есік бар Райан деген. Оған тек оразашылар кіреді. Ораза тұтпаған адамдар кірмейді. Оразашылар кіргеннен кейін есік жабылып, басқа адамды кіргізбейді деген сөз бар. Тағы да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сол оразашының ұлылығы жайында айтылған хадистерінде Алла Тағала айтады екен: "Мен үшін тағамын тоқтатты, мен үшін шахуатын тоқтатты. Ендеше осының ақысын тек қана мен ғана беремін" деген пайғамбарымыздан келген, Алла тарапынан келген уәделерді айтылады. Бұл ораза тұтқан адамның дәрежесі, күнәлерінің барлығы кешіріледі деген. Бұның өзі үлкен дәреже емес пе? Екінші нәрсе, осы біздің қойған нүктеміз такфирул хатият, күнәлердің кешірілуі. Бір күндік ораза сіздің дозақтан ұзақтастыру. Оразаның әрбір күні дозақтан азат етілетін адамдар болады дейді. Сіз бен біз солардың қатарынан болып қалайық. Сол күнәсін. Тағы бір нәрсе касру шахават. Шахваттардың сындыруы. Ораза адамның шахватын, нәпсісін сындыруға жәрдем береді. Өзіңіз тамақ жемесеңіз, күш қуатыңыз болмайды. Су ішпесеңіз, аузыңыз құрғап тұрады. Сол үшін бекер ауыз сөз сөйлеу, бекерге күшіңізді болмаған нәрселерге жұмсай беруден барынша тыйыла бастайсыз. Бұл нәрсе сізді күнәстерден де тыяды. Сондықтан Имам Ғаззали де өзінің кітабында оразаны, күнәні тоқтатуға болған өте керемет құрал ретінде кереметтеп суреттеп береді. Алла жазса, ол құралдарды да біртіндеп өтіп шығатын күндерге жетіп қалармыз деген ниетім бар. Оразаның тағы бір сауабы, пайдасы таксирус садақат, жақсылықтарды арттырады. Мұсылман адам өзі аш болғаннан кейін өзге адамға жаны ашығыш болады. Өзге жағдайы төмен адамдарды ойлай бастайды. Қарны аш, судан қиын болғаннан кейін Алланың нығметтеріне шүкір ете бастайды.
Не сондықтан бұл жақсылықтарын арттырады. Шүкірліктің бүкіл әлемге деген шүкірлігі реттеле бастайды. Алла Тағалаға мысалы бір тамшы суға бола кешке шейін қиналып, сол бір кішкентай кесе суды іше салысыменен маңдайы жазылып, бір кесе су іше салысыменен көңілі реттелгеннен кейін адам бірден түсінеді, Құдай-ау, сонда мені қысып қинап бара жатқан осы бір кесе су, бір кесе суға бола сонша мен ашуландым ба, бір кесе суға бола осынша қысылдым ба деп адам өзінің құнын түсіне бастайды. Сол үшін ораза адамның жақсылығын арттырып, оның құнын өсіретіндігі бар. Тағы бір нәрсе, ораза әлбетте бұл тағаты ғибадаттың уақыты. Ендеше әл жоқ тіл қуаты аз болған адам өзінің уақытын дұрыс нәрсеге жұмсауды ойлауы керек. Сол үшін көп зікір, көп құлшылық бұл нағыз оразада жарасатын амалдар. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис бар. Ораза айында Алла Тағала бүкіл шайтандарды байлайды. Дозақтың есігін жабады, жәннаттардың барлық есігі ашық тұрады. Және бір періште тұрып, күнге таңертең жұрттарға жарсала деген, «Уа, жақсылық жасаушы, бері кел, жаса жақсылығыңды, ей жамандық жасаушы, сен тоқта, тыйыл» деп тоқтатып жарсала деген. Кімде кім жақсылық жасаса, сол жаршыға айтқанын істеген болып, сауабы есе істеген амалдары үшін күнәсі де есе ауыр болады. Сол үшін оразада ол нәрсеге байлау керек. Оразаның ниеті де сондай. Шамаңыз жеткенше оразада барынша ниет қылып, кешке жақын ниет қылып, таңертеңнен кешке шейін ораза тұтуға деп жатасыз. Ол ниетті тілмен қимылдатып айтқан жақсырақ болады. Және өзіңіздің түсінген тіліңізді айта беруіңізге рұқсат болады. Бұл енді сыртқы жай ғана әдептері. Тағы бір әдептерінен оразашының, оразашы адамға балағат сөз айтуға болмайды. Бір адам сізге балағат сөз айтып, кейіп, дауыс көтеріп жатса, мен оразашымын, мен оразашымын, мен оразашымын деп, ол кісіге ескертіп, бұрылып кетіңіз деп айтады пайғамбарымыздың насихаты. Тағы бұл бір нәрсе, оразаның әдебінен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис бар. Бір адам егер тілін тыймай, жаман сөйлеп, өтірік сөйлеп жатса, оның аузын тыйып, ораза тұтқанына не пайда деген сөз бар. Сол үшін тілді тыю да оразаның әдебінен. Жаман сөз сөйлеу, ғайбат сөз сөйлеу, өтірік сөз сөйлеу абайлау керек. Алла Тағаланың осы бір бізге берген нығметінің арқасында тағы бір оразаның әдебі, ол сіз адал ас пен адал судан тыйылған екенсіз, адал жардан тыйылған екенсіз, ендеше арам нәрседен одан көбірек тыйылғаныңыз жақсы. Сол үшін ораза уақытында анау телефондағы қарап атқан нәрселеріңізді дұрыстап қараңыз, естіп атқан нәрселеріңізді дұрыстап естіңіз, оқып атқан кітаптарыңызды, айтып атқан сөздеріңізді дұрыстап көңіл бөліңіз. Өйткені ораза айы бұл сіз бен біздің нәпсімізді тәрбиелейтін, сауапқа толы болатын бір ерекше ай. Оразаның тағы бір әдебі ол аузашарды, яғни аузашатын уақыт келе салысымен тездетіп аузашу. Тездетіп аузашу жөнінде келген бірнеше хадистер көп. Бұл пайғамбарымыздың насихаты және сүннеті. Кейбір бауырларымыз ораза кезінде күннің батуына сылтау айтады. Былай деп айтады, күннің шапағы толық ғайып болғанға дейін аузашуға болмайды деп күнді қарайтып отырып, жаңа деген ауыз ашатындарымыз бар, оны фиқтан дәлел келтірмекші, бірақ біліңіздер имам Абу Ханифа қызыл шапақты да шапақ деп айтқан. Оның екі серігі де оны мойындаған. Сондықтан күн батып, батқанның орнына қызыл шапақ пайда болады екен, адам ауыз ашуы тездетіп ауыз ашуы міндет. Ол қызыл шапақ ғайып болып, ақ шапақ болып, жан жақ қарайғанға шейін отыру, ол пайғамбарымыздың сүннетіне амал қылмау болып есептелінеді. Сол үшін кейбіреулер мен ықтияттық жасап жатырмын, сақтық жасап жатырмын деп күтіп отыру пайғамбарымыздың сүннетін тәрк ету оразаның әдебінен баз кешу болып саналады. Тағы бір нәрсе, бұл оразашы адам сәресіні ішуі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сәресі ішкен ораза берекелілік жағынан да айтқан сөздер бар. Сол үшін таңғы сәресі де береке бар. Оның бір сыры бар, құрметті жақсылар. Ол жерде ұйқыны жақсы көріп ұйықтау, қысылғаннан кейін еш нәрсе ішпей мен ораза тұттым деп тұта салу әдепсіздік.
Şama jetkençe orazada berekeli bolu üçin orazanız. Sol orazan tolık kandı atkaru üçin sares işiniz. Bir kese su bolsa da işip, bir tistem nan bolsa da jeñiz. Bul istiñizde bereke bar. Paygamberimizin sözün aytkan sol kişinin yeteginen ustağan bolasız. Soñğı bir oraza şığa aytılatın keñester. Elbette bul keñester bolaşaqta da neşe türlü aytamız. Bırak men sizlerge aytkım keletin hürmetli jaqsılar. Oraza kele jatır. Üylerinizde bezendirseñizder. Orazağa arnayı. Jurttar jaña jılğa bezendiredi ğoy şırşağa egip. Men oylayım. Odan göre orazanı balalarınıza ımıtpaytındayğa ötkizinizder. Solardıñ biri oraza ayında öte köp sıylık beriñizder. Araласпаган ағайындарға телефон соғып оразасымен құттықтаңыздар. Оразаға зиярат қыла алатын адамдарыңызға барып зиярат қылып, Рамазанмен құттықтап кетіңіз. Бұл ерекше екендігін өткізіңіздер. Рамазан, құрметті бауырлар, ерекше өтсін. Әсіресе ұл-қыздарыңызға керемет сыйлығыңыз болады. Өмір бақи сізді ертең дүниеден өтіп кетсе де айтып жүрет, менің әкем, менің анам Рамазанды қатты жақсы көретін еді. Сол нәрсе менің жүрегімде қалды. Себебі мынандай сый сауға жасайтын, Рамазанда ерекше қуанатын, ерекше Құран оқитын, ерекше көп-көп зікір айтатын, ерекше болатын деп айтып жатады. Сол үшін айтатыным, өмірде сіз бен бізден қалатын із ол балашаға болса, сол балашаға тастайтын дүниеңіз жақсы дүние болғай. Сол жақсы істердің біреуі Рамазанның әдептері. Сол әдептерді Рамазанда ұстанып, Рамазанның ұлылығын өзіңіз сезініп әрекет жасау. Құрметті жақсылар, Рамазан ол сізден басталады. Сіздің жүрегіңізден басталады. Мынау жақтың барлығының өзгеруі сіздің жүрегіңіздің өзгеруі. Сондықтан айтатыным, жан-жағыңызда ай шығып күн батып атсын, жан-жағыңыз күн шығып түн болып жатсын. Бірақ сіз өзгермей, сіздің жүрегіңіз өзгермей, сіздің өміріңіз өзгермейді, айналаңыз өзгермейді. Ал пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айында өзгерді, өзгеретін еді деген Айша анамыздан хадис бар. Ендеше Рамазан айы сіз үшін сауап ай, жаман мінездерден құтылатын ай, сіз үшін Құранға көп жақындайтын, Аллаға көп жақын болатын, иманыңызды қайрайтын, нәпсіңізді тыятын, Аллаға көп зікір қылып дұға қылатын ай болсын. Рамазан айының тағы бір әдеттері, немесе тағы бір әдеттері, әдеп емес, әдеттерінен көп Құран оқу. Көп-көп дұға қылу, өйткен оразашының дұғасы қабыл болады. Сондықтан барлық тілегіңізді оразада тілеп қалыңыз. Және көп истиғфар айту, күнәсінің кешірімін көп тілеу, ұйқыны азайту, кешкі ғибадаттар, күндізгі ғибадаттар, шамаңыз жеткенше аузыңызда көп зікір айту, көп Құран оқу, оқи алмайтын адам көп Құран есту, және үйіңізге Құранның даусын көбірек шығарыңқырап қою жақсырақ болады екен. Құрметті жақсылар, баршамызды да Алла Тағала осы келе жатқан Рамазанда қайырлы да берекелі қып өткізуін нәсіп етсін. Және алдымыздағы Рамазандарға да сауапты амалдар мен Аллаға сүйікті істерменен жетуімізді нәсіп етсін.